Ассаламу алейкум, жақсылық пен жанашырлыққа жаны жақын қазақ елі. Бейсенбі баршаңызға берекелі болсын. Армысыздар, ардақты әлеумет, араға 2 жыл, 24 ай, 730 күнді салып өздеріңізбен тікелей эфирде қайта қауышып отырмын. Бекзада, енді жылыңды, айыңды, күніңді санағанға қараған кезде, сен осы декреттік демалыстан шығуды асыға күткен сияқтысың, көрерменмен де қауышуды, жүздесуді де бір тосып жүрген көрінесің. Дұрыс айтасын, әзиз. Баламен үйде отырудың өзі бір бақыт болғанымен, арқалағаны алтын, жегені жантақ, журналистиканы сағынбай қоймайды екенсін. Асхананың қара қазанда қызмет жасай жүріп, телеарнаның да тікелей эфирінде бірге қайнауды шештім. Бәрекелді әріптес, олай болса, іске сәттейміз, қадірлі көрермен. Үш нәрсе қайтып келмейді. Ол уақыт, сөз және мүмкіндік. Сондықтан да уақытты текке жоғалтпай, абайлап сөйлеп, мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар дейміз. Я, өмір сүру сізге берілген сый, ал бақытты болу сіздің таңдауыңыз. Бақытты өмір жоқ, бақытты күндер ғана бар. Оған да себепші өзіңіз. Ендеше жақсы ойға дәнекер болатын тамаша әнге кезек береміз. Шашу-шашылар, әсілмен көңіл тасынар. Әркезде көліп жүрсеңіз, ай, көңілің парқы ашылар. Күлкі витамин, көңіл көтерер. Кейде күлмейдау, кейбір көгілер. Күлкі шаттық қой, шыңға жетелер. Күліп жүріндер, ойнап күліңдер. Күлкі витамин, көңіл көтерер. Кейде күлмейдау, кейбір көгілер. Шыңға жетелер, күліп жүріндер, ойнап күліндер. Теледидар алдына жайғасып, әдемі әннің ырғағында тербелген көрермендерімізге бейсенбі берекелі болсын дейміз. Тікелей эфирде жаңа күн бағдарламасы. Біз өздеріңізге жайдар күн тілеп, тікелей эфирдегі хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Азиз, байқасам, қазіргі таңда 1 миллион теңге тапқым келе ме? Байып кеткіңіз келсе, бізге келіңіз дейтін жарнамалық бағыттағы мәтіндерді жиі кездестіреміз. Тіпті олар өздерінің видеороликтерін де дайындап, өздерінің идеологиясын жүргізуге асық. Я, енді қай курсқа барсаң да, саған мотивация жетіспейді, өзіңді оятуың керек. Белгілі миллионерлердің өзі өзіңді оят деп жатады.
Демек, Азиз, әне сырымды айтып қойдың ғой. Өзінде осындай тренинг сабақтарға барып тұратын сияқтысың ғой. Я енді жасырмайын, менде кәсіпті қолға алғым келді, алайда маған мотивация керек екен, және де өзімді ояту керек екен. Азиз, саған жанашыр жан ретінде мен бір секрет, бір бөлісіп өтейін сенімен. Құпиям бар сен. Құпиям бар саған айтатын. Түрлі тренингтерге барып, ол жақтың табалдырығын тоздығанша, біздің ұлы Абайдың шығармаларына зер сал. Мәселен, сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап, өзіне сен өзіңді алып шығар, еңбегін екі жақтап дейді. Сондықтан да өзімізге өзіміз сенейік. Бәрекелді. Енді Бекзада өзің декреттік демалыстан осы сағынысып келумен қатар үлкен мотивациямен келген сияқтысың, көрініп ақтыр, кәсіпкерлікке де бір шама жақын екенің. Жалпы енді қазір дәл қазір біз тікелей эфир тамашалап отырған көрермендерімізге сенім, тәуекел туралы адами қасиеттер топтамасын жинақтаған мынау Абай атамыздың 29-шы қара сөзіне кезек берейік, бірге тамашалайық. Біздің қазақтың мақалдарының көбінің іске татырлығы да бар. Іске татымақ түгіл, не құдайшылыққа, не адамшылыққа жарамай тұғыны да бар. Әуелі, жарлы болсаң арлы болма дейді. Ардан кеткен соң, тірі болып жүрген құрсын. Егер онысы жалға жүргенінде жаныңды қинап, еңбекпенен мал тап деген сөз болса, ол ар кете тұғын іс емес. Тыныш жатып, көзін сатып, біреуден тіленбей, жанын қарманып, адал еңбекпен мал іздемек, ол арлы адамның ісі. Қалауын тапса, қар жанады. Сұрауын тапса, адам баласының бермейтіні жоқ деген ең барып тұрған құдай ұрған сөз осы. Сұрауын табамын, қалауын табамын деп жүріп, қорлықпенен өмір өткізгенше, малды не жерден сұрау керек, не аққан терден сұрау керек қой. Атың шықпаса жер өрте дейді. Жер өртеп шығарған атыңның несі мұрат. Жүз күн атан болғанша, бір күн бура бол дейді. Тәңірге жазып, мінбей түспей арып, шөмендеп диуаналықпен бір күн болған буралық неге жарайды. Алтын көрсе періште жолдан таяды дейді. Періштеден садаға кеткір ай. Періште алтынды не қылсын? Өзінің көрсе қызар сұмдығын қостағалы айтқаны. Ата-анадан мал тәтті, алтын дүйден жан тәтті дейді. Ата-анасынан мал тәтті көрінетұғын антұрғанның тәтті дерлік не жаны бар? Бұлардың бәрінен де қымбат ата-анасын малға сатпақ ең арсыздың ісі емес пе? Атана шамасы келсе, михнаттанып мал жиса да, дүниелік жиса да, артымда балаларыма қалсын дейді. Ол атанан малға сатқан соң, құдайға дұшпандық семес пе? Осындай білместікпенен айтылған сөздеріне бек сақ болу керек. Ұлы даланың данагой ойшылы Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына орай облыстық мәдениет архивтер және құжаттама басқармасының бастамасымен тұңғыш рет ақпан айының 21-ші жұлдызында сағат 11:00-де аймағымыздағы көркем сурет галереясында жылжымалы көрме ұйымдастырып отырғанын хабарлаймыз. Иә, қадірлі көрермен, Жидебай Бөрлі мемлекеттік тарихи мәдени және әдеби мемориалдық қорық музейінің Абай дана, Абай дара қазақта атты көрмесі 1-ші наурызға дейін жұмыс жасамақ. Сыр халқы көрмеден ұлы тұлғаның шығармашылығына қатысты тарихи құжаттармен, құнды қолжазбалармен, тұрмыста қолданған заттарымен танысады. Ал қазір біздің хабарымызды Абай өлеңдерінен үзінді оқу эстафетасы жалғайды. Тілі балдай тәтті 4 жасар балақай Айбибі Бақытжан жалпы халықтық сипат алған шараға қатысып, өзіндік үн қосқан еді. Назар экранға назар аударайық. Денелі ақ сақалды, соқыл мұқыл танымас тілі зәнді. Үсті басы ақ қыла түсі суық, басқан делі сыққылап келіп қалды. Дем ұлысы үскіл аяз бен қар, тәлі құдан қыз келіп алек салды. Болан да болса кетіп долдан да, алты қанат ақылда үй шай қалды. Төл арнаның тікелей эфирінде танымдық ақпараттар мен шағымды жаңалықтар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы түскі ас уақытында отырған
Барша телекөрермендеріңізге астарыңыз дәмді болсын дейміз. Бүгінгі күндеріңіз қуанышты сәттерден құралсын деген тілекпен хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі атты Қазақстан халқына арналған жолдауында азаматтарының құқықтары мен қауіпсіздігін қамтамасыз етуді, яғни сот жүйесі мен құқық қорғау жүйесін терең реформалауды, соттардың саласын жақсарту үшін бірқатар маңызды шараларды жүзеге асыру қажеттігін тапсырған болатын. Сонымен қатар сот шешімдерін мұқият саралауды, дауларда бірыңғай сот тәжірибесінің қамтамасыз етілуін әкімшілік сот төрелігіне енгізуді, заңнамадағы барлық қарама-қайшылықтар мен түсініксіз тұстардың азаматтардың пайдасына қарастырылуы керектігін алға тартып, маңыздылығы басым мақсаттарды белгілеп берді. Қадірлі көрермен, ел дамуының жаңа кезеңіне бастайтын саяси құжаттағы сот жүйесіне қатысты реформалар мен елеулі өзгерістер туралы төрімізге келіп жайғасқан сала маманымен сұхбаттаспақпыз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Облыстық мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотының төрағасы Бақытбек Елшібеков. Бағдарлама мейманына қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны 279020, қала коды 7242. Бақытбек Есенгелдіұлы, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Әлгінде ғана атап өткеніміздей, мынау ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев осы азаматтардың қауіпсіздігін және де заңның үстемдігін қамтамасыз ету мақсатында осы сот саласын және де құқық қорғау саласын үлкен бір реформалау қажет екендігін атап өтті. Мақсаттарымызды белгілеп берді, жоспарымызда жүйеленіп қалды. Жалпы енді осы салаға қатысты жаңашылдықтардың орнауына байланысты, қандай қазір жаңалықтар орнап жатыр, қандай істерді қолға алып жатырсыздар, қандай бастамалар бар, әңгіменің ауаны осыдан бастасақ. Саламатсыздар, тікелей эфирге шақырғандарыңызға рахмет. Қадірлі көрермендерге де қайырлы күн тілейміз. Сұрағыңызға жауап берсек, ұлт жоспарынан және елбасының сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі жолдауында қойылған талаптар бойынша сот жүйесі мен осы сот төрелігінің сапасын арттыруға, халықтың сотқа деген сенімін арттыруға бағытталған ауқымды іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Оның негізгі жүргізілетін нысаны мысалға ол заңдарды жетілдірумен бағытталады. Осы бағытта елбасымен 2018 жылдың қараша айында мысалға сот саласын жаңғыртуға байланысты үлкен үш ірі тапсырма берілген. Біріншісі ол сот судьялық кадрлар құрамын жақсарту. Екінші соттарды артық жүктемелерден босату, азайту, сәйкесінше күрделі істермен айналсын деп. Және үшінші сот процестерін жеңілдету бағытында үш осы тапсырма берілді. Осы ретте өзіңізден сұрап өтсек, аймағымыздағы судьялардың артық жүктемелерін босату мақсатында нақты қандай жұмыстар атқарылып жатыр және ол өзін жемісін беруде ме? Сұрағыңыз дұрыс. Бұл жаңа айтып отырым, бұл бағытта бірқатар заңнамалық актілерге өзгерістер енген. Осы өткен 2019 жылдан бастап заңдарға өзгерістер енгізілді. Мысалға соттар қазір даусыз істерді көбінесе қарамайды. Даусыз істерді. Мысалға, бұрын коммуналдық төлемдер өндіру, ол түсінікті, сол сияқты жалақы өндіру есептеліп тұрған жалақы мысалға есептеліп тұр. Сондай-сондай даусыз істердің барлығын нотариат туралы заңға өзгеріс енгізіп, нотариаттық жазбамен өндіріледі. Сол нотариаттық жазбаның ол атқарушылық құжат мәртебесі бар. Сонымен әрі қарай өндірмесе, әрі қарай сот орындаушыға беріп, әрі қарай өндіре береді. Соның салдарынан, мысалға, біз енді жаңа айттық қой, экономикалық сот көбінесе біздің қарайтын істерде тараптар, заңды тұлғалар, немесе заңды тұлғалар мен мемлекеттік органдар, кәсіпкерлер, жеке тұлғалар болмайды енді. Сондықтан сондай коммуналдық төлемдерге байланысты алдыңғы жылдары мысалға 300-400 сондай істер болса, болған жоқ, 2019 жылы болған жоқ. Ал сіздер есептеңіздер қанша жеке тұлғалар бар, қалалық сотта мысалға мыңдаған істер болды. Олардың барлығы мысалға сонда істерден азайды бізде. Одан басқа жағы сот орындаушылардың әрекеттерін санкциялауға байланысты да қанша 18
санкцияны, соны мысалға екеу ғана қалдырылды сотта. Жағы мәжбүрліп әкелу және Қазақстан Республикасының аумағынан шығуға тыйым салу. Сондай мәселелерді ғана санкциялайды, қалғанын бәрі прокуратураға берілді, жағы банктық құпияны алу, сондай мәселелер бар. Оларда мыңдаған істер материалдар болып түсетін бізге. Қадірлі көрермен, естеріңізге салып өтейік, дәл қазір тікелей эфирдегі жаңа күн бағдарламасының төрінде облыстық мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотының төрағасы Бақытбек Елшібеков қонақта. Сұхбатымызға арқау болған тақырып сот саласындағы жаңашылдықтар, реформалар. Сіздің көкейіңізде жүрген сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Бақытбек Есенгелдіұлы, енді жалпы мынау елбасы президентіміз атап өткен осы кадрлық резервті қайта жасақтау турасында айтсақ, қазір енді бұл бағытта қандай жұмыстар атқарылып жатыр, енді білікті тәжірибелі мамандарды ғана топтастыру мақсатында? Бұл бағытта жоғарғы сотпен үлкен жұмыстар атқарылған. Мысалға қазір судья болу үшін оңай емес, тек қана емтихан тапсырып бірден судья бола алмайды. Емтиханды да тапсырады, әрі қарай эссе жазады, кейстік тапсырмалар беріледі. Мысалға істер бойынша, қылмыстық іс бойынша, азаматтық іс бойынша бір ситуациялық тапсырмалар беріледі, сол бойынша қандай шешім қабылдау керек. Психотесттен өтеді, әрі қарай оның барлығынан өткеннен кейін конкурсқа қатысып бір жыл бойына сынақтан өтеді. Тек қана содан кейін барып қана елбасының жарлығымен тағайындалады судья болып. Одан кейін қазірде тек қана ол жаңағы іріктеуге ғана емес, үміткерлерді қазіргі әрекет етіп жатқан судьялардың өздерінде 5 жыл сайын аттестациядан өткізеді. Ол аттестацияны өткізгенде де бірнеше талаптары бар. Жаңағы сот актілерінің қаншасы өзгерді, қаншасы бұзылды, соларды бағалайды, сот процестерін қалай жүргізді. Бүкіл жаңағы бізде барлық процестер аудио бейне жазбамен жүргізіледі ғой. Оның барлығын сол жоғары сотта біліктілік комиссиясы бар, жаңағы біліктілігін тексеруге байланысты. Ол комиссия бүкіл жаңағы жазбаларға кіріп, қалай өзін тәртібін, мысалы судьяның өзін әдебін барлығына дейін баға береді. Осы жерде сұрап өтейік, жалпы сот залдарында аудио, видео жазбалардың қолға алынғаны 5 жылдың уақыты болды. Дегенменен оған хаттама беру мәртебесі әлі қарастырылып жатыр. Осы турасында айтып өтсеңіз, оның маңыздылығы қандай, хаттаманың мәртебесін беру? Енді осы тікелей эфирді бізде пайдаланып айтайын. Жаңа мен айтып жатқан жаңашылдықтарым, оның барлығы осы қол қойылған, қолданысқа енген осы соңғы 1-2 жылда заңнамалық актілермен енгізілген өзгерістер, соның нәтижелері. Ал енді бүгінде осы заңгерлер қоғамдастығында осы қызу талқылауда, қазір парламентте қаралып жатыр жоғары сотпен әзірленген азаматтық процесс кодекске енгізілетін өзгерістер, жаңағы заманауи форматты әрі қарай жетілдіру және сотты артық шығындар мен рәсімдерден қысқарту. Сол мәселеде өзгерістер енгізу туралы заң жобасы талқыланып жатыр. Осы заң жобасында қаралған жаңағы. Бұрын мысалға осы соңғы 1-2 жылда біз сот бұйрығын мысалға электрондық форматта шығарып жүр. Электрондық форматта сот пен сот орындаушылар электронды интеграцияланған, бірден сол жаққа жібереміз. Болмаса арыз берушінің қолына береміз, әрі қарай өзі барады сот орындаушыға. Ал бізде жаңағыдай бірден электронды форматы. Сол сияқты оңайлатылған іс жүргізу тәртібінде де қабылданатын санаттағы істер бар. Осы жөнінде де айтып кетсем, мысалға бұның да электрондық форматта деп қазір осы азаматтық процесстік кодекске енгізіп жатыр. Бірақ ол жүргізіп жатыр, бірақ енді нақты кодекске енгізу керек оны. Тура сондай жаңағы аудио бейне жазбанында электрондық хаттама деп мәртебе беріп жатыр. Осының барлығын азаматтық процесстік кодекспен бекітіп жатыр нақты. Бақытбек Есенгелдіұлы, енді жалпы бұл жоба қашан нақтыланбақ, нақты кезеңі бар ма? Осы уақыт аралығында үлкен талқылаулар болады деген сияқты. Енді қазір республика бойынша біз әлеуметтік желіге салдық осы заң жобасын. Заңгерлер қоғамдастығы болса, осы келіспейтін жерлер болса, ұсыныс пікірлерін берсін деп бұқаралық ақпарат құралдарына да газет беттеріне бердік. Бүгін жаңа рахметімді айтып отырғаным сол тікелей эфирге шақырғандарыңыз. Осыны
насихаттап жатырбыз енді. Дұрыс жері дұрыс па, дұрыс жерін насихаттап жатыр, дұрыс па, әлде дұрыс емес жері бар ма, ұсыныс пікір бола ма халықтан, қоғамнан деп. Қалымен бұрысын халық шешет дейсіз. Иә, енді соның бәрін ескеріп, бізге түссе, біз әрі қарай жоғары сотқа жібереміз. Бұл жақтан талдап, тағы да жағы мәжіліске де тағы да барған кезде қорғайды мысалға осы заңды. Енді бұл заң жобасының негізгі нұсқасы мен халыққа қалай таныса алады деген сауал келіп отыр. Бұл жаңағы интернет желісіне. Әрине, интернет желісіне біз салдық жаңа әлеуметтік желілерге. Сонымен қатар кәдімгі жаңағы әділет құқықтық нормативтік құқықтық актілер жинағы мысалға әділет соған кіреді сервистік жүйеге. Сол жақта жоба есебінде Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен бекітілген, ұсынылсын деп, парламентке ұсынылсын деп, соның жобасы тұр міндетті. Негізі енді бұл жобаның мақсаттары туралы ұлт жоспарында да айтылды. Тұңғыш президентіміз елбасының да Қазақстан халқына арнаған жолдауларында да көрініс тауып отыр. Сонымен қатар ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың да саяси құжатында да көрініс тапты. Осы орайда сауал туындайды. Бұл негізгі заң жобасының жүзеге асырылуы біз үшін, қарапайым халық үшін қай жағынан тиімді, қандай қажеттіліктен бұл заң жобасын біз елімізге енгізу керек деген. Енді жаңа мақсаттарын айтамыз ғой, осы мақсаты осы заң жобасының жаңа аты да айтып тұр өзінің сот рәсімдерін азайту, шығындарын қысқарту, азайту. Мысалға бір-екі мысал айтайын, кейбір көп біз әрекеттерімізді ұйғарыммен әрі қарай түпкілікті шешім қабылдаған кезде сот шешімімен мысалға аяқтаймыз іс бойынша, бір азаматтық іс бойынша. Мысалға кейбір жағдайларда енді ұйғарым шығару қажет емес деп енгізіп жатыр осы жобада. Мысалға жаңа айтып отырмын, оңайлатылған іс жүргізу тәртібімен біз істі қабылдаймыз, сосын әрі қарай екінші тарап мысалға келіспеймін ол талаппен десе жалпы тәртіпке өту керекпіз. Сол жарлық тәртіпке өтуге біз ұйғарым шығарып, әрі қарай тағы да дайындауға ұйғарым шығаратынбыз. Сондықтан қазіргі осы заң жобасында бірден сол дайындау туралы ұйғарымда бірден осы жалпы тәртіпке өтуге деп кетеміз. Сонымен қатар... Әлемдік тәжірибеде бар ма енді бұл заң жобасындағы негізгі атқарылуы тиіс жұмыстар? Аналогы бар ма қазір әлем бойынша? Жоқ. Әлде бұл Қазақстанда жасалып отырған? Қазақстанда жасалып отырған әлемдік деңгейдегі нормативті актілермен салыстырған жоқ біз. Енді кешегі қолданыстағы енгізілген заңмен салыстырдым мысалға. Бір ғана мысал, тағы бір жаңағы жеңілдету. Енді барлық халық үшін деп отыр ғой енді. Мысалға, бір мысал, бізге жүгінет, жаңа айттым ғой, біз қандай істерді қарайтынымыз. Кейде бізге жеке тұлғалар жүгінет. Жауапкері заңды тұлға болмаса мемлекеттік орган болады, оны біз қарамаймыз, оны қалалық сот қарайды. Сондықтан біз көрсетеміз ұйғарымда, бұл іс біздің соттылыққа жатпайды, қалалық соттың соттылығына жатады дейміз де ұйғарым қабылдаймыз. Ол ұйғарым, мысалға, 10 күнде күшінен, 10 жұмыс күнінде күшінені керек. Енді 10 жұмыс күніңіз 2 апта есептеңіз. Содан кейін барып жаңағы істі біз қалалық сотқа жолдаймыз. Қазіргі осы жобамен екі тарап келісіп отырса, жаңағы 10 жұмыс күнін күтпей, мысалға, іс бірден қалалық сотқа жолдаймыз. Тура осыны енді мен жаңағы тиімділігін айтайын деп жатқаным, қазіргі көріп жатқан, бұған дейін қабылданған заңдарда осы жыл басынан әкімшілік құқық бұзу туралы кодекске өзгерістер енгізілді. Өздеріңіз білетін болсаңыздар, мысалдар көп қой енді, жол көлік оқиғалары болады. Жиі кездеседі. Сол кезде екінші тарап, мысалға, автокөлігін жөндеу үшін сақтандыру полисінен қаржысын алу керек. Ол іс мысалға әкімшілік сотта мысалға 15 күнде қаралады, 15 күннен кейін ол күшіне енеді әлі. Күшіне енгеннен кейін бар мысалға бір айдан кейін кейде әрі қарай шағымданса екі айдан кейін алуы мүмкін мысалға жаңағы заңды күшіне енген қаулына. Содан кейін барып сақтандыру полисіне алу үшін жаңағы қаражатын алу үшін сақтандыру компаниясын тапсырады. Ал қазіргі енгізілген өзгерістерге сәйкес қазір қолданыста ол, біздің әкімшілік сот қолданып жатыр оны. Сол күні жол көлік оқиғасы сол күні болса, сол күні қарап бер деп өтініш жасай алады. Түнгі сот деген пилоттық жоба болған былтырға дейін. Осы биыл ол да күшіне, биыл ол әкімшілік құқық бұзу туралы кодекске енгізілді, ол қолданыста, ол пилоттық жоба емес, уже
заңға өзгеріс енгізіліп қолданысты. Жалпы халық біледі ме енді мұндай құқығы бар екенін? Оны айтып отырып қой енді, қазір түсіндіріп жатыр. Соны сол күні қарап береді, сол күні сосын жаңа тараптар бүгін бірден күшіне енсін десе, сол күшіне ендіріп береді, әрі қарай сол келесі күні бірден сақтандыру компаниясына тапсырады. Осы ретте өзіңіздің отырғаныңыз пайдалана отырып сұрап өтсек, аймағымызда негізгі үштікке кіретін қандай әкімшілік істер бар? Алғашқы үштікке кіретін. Жиі кездесетін. Мен жаңа айттым енді жаңа ғана тағы да экономикалық соттан экономикалық азаматтық істерге қараймыз. Жән әкімшілік туралы сұрақ қойсаңыз, ол бойынша да мысалға соңғы өзгерістерге байланысты жаңалықтарды айтайын. Жаңа елбасымыз жауапкершілікті күшейтуді тапсырды ғой. Қылмыстық болсын, әкімшілік болсын. Сол осы биылдан бастап әкімшілік істер бойынша мысалға 608-ші бап бар әкімшілік құқық туралы кодексте. Алкогольдік ішімдік ішіп автокөлік басқарған. Бұған дейін, биылға дейін ондай құқықбұзушы жасаса тұлға жүргізушілік куәлігінен 3 жылға айырылады. Қазіргі енгізілген өзгеріс бойынша 15 тәулікке қамалады, сонымен бірге 7 жылға көлік құралын басқару құқығынан айырылады. Ондай жағдайлар, мысалдар көп, осы жыл көмейді, жыл басынан бастап бірнеше мысалдар бар. Студент балдар, жас балдар мысалға, енді жаңашылықтарды білеміз ғой, біздің сот қарамаса да 15 тәулікке қамалып жатыр. Бір жас келіншектер мысалға 15 тәулікке қамалып жатыр. Оңай емес қой. Сондықтан жаңағы соттың айтуы бойынша, талдауы бойынша, бізде әкімшілік соттың талдауы бойынша былтырмен салыстырған кезде азайып жатыр бұндай құқық бұзушылықтар. Енді ел президенті өткен жылы мына бір мәселені атап өтті. Дауларды шешу барысында сот қосымша айғақтар жинау бастамасын көтеру құқығына ие болады деді. Жалпы енді соттың осындай бір құзыреттілікке ие болуының негізгі тиімдісі қандай? Дұрыс, осы мынау заң жобасында қызу талқыға түсіп жатқан мәселенің бірі осы. Екіге бөлініп енді талқылаушылар жағы осы жағы жолдауда айтылған, жолдауда айтылғасын сәйкесінше осы азаматтық процесс кодекске енгізілетін өзгерістерде көрсетілген сот өз бұрын нақты көрсетілген азаматтық процесс кодексінің 15-ші бабында сот өз бастамасымен жаңа дәлелдемелер жинақтаудан толық босатылған деп. Толық дегенді алып тастап, қосымша сөйлемдермен толықтырылған. Сот өз бастамасымен жаңағы істің жан жақты және толық қаралуын қамтамасыз ету үшін тараптармен олардың ұстанымын талқылай алады. Сонымен қатар дәлелдемелерді қосымша дәлелдемелер алдырта алады деген өзгерістер енгізілген деп тұр. Оның пайдасы бар деп ойлаймыз. Жаңа жолдауда да нақты көрсетіліп тұр. Мемлекеттік органмен бір жеке тұлға сотта тараптар болып кездесіп қалса, мемлекеттік орган болсын, бір заң тұлға боласын, оларда заңгерлер бар штаттық кестесінде. Ал жаңағы жеке тұлға енді адвокат жалдай алмауы мүмкін, білмеуі мүмкін. Сол кезде ол сот бір жағына жақтасып кетеді деген мәселе емес, ол жерде шындыққа жету мақсатында мысалға қандай да бір бағыт-бағдар қосымша дәлелдемелерді алдыртуға өз бастамасымен. Сол дұрыс деп ойлаймыз ондай пікір. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. 27-90-20 қонағымызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Иә, дәл қазір біздің бағдарлама төрінде облыстық мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотының төрағасы Бақытбек Елшібеков сұхбатымызға арқау болған тақырып сот саласындағы жаңашылдықтар. Бақытбек мырза, енді жалпы осы соттың ісін жетілдіру және де түрлі бір мынау жүктемелерді азайту бағытында десек болады. Үлкен қолға алынған бастама медиация енгізілді. Дауларды енді сотқа дейінгі іс арқылы татуластыру арқылы шешу. Қандай нәтиже беріп отыр қазір? Енді ықпалдасып жатыр ма осы сот процестерін ілгерілетуде? Бұл мәселеде жоғары соттың пилоттық жобаларында қарастырылған татуластыру, оның ішінде сотқа дейін сотта татуластыру деп. Сотқа дейін насихатталып жатыр ол, медиация туралы заң бар. Тараптар бірден медиаторларға өздері барса болады. Яғни сотқа келгенде де біз міндетті түрде түсіндіреміз. Сондай жобамен жұмыс жасап жатыр. Бізге талабар түскен уақыттан бастап бірден 5 жұмыс күн ішінде біз қабылдау керекпіз. Біз қабылдамай жатып түскен күні бірден жаңағы сондай
тараптар, медиацияға келетін тараптар болса, бірден хат жолдаймыз. Медиациямен аяқтау тиімді екен, жылдам екен, мысалға екеуі келісіп келсе, біз медиация бекітіп береміз, медиация келісімін. Сол енді жаңа айтып отырмын, 5 жұмыс күнінде келсе бекітіп береміз, екеуіне де бір тиімді нұсқасын келісіп келген жағдайда ғой. Сонымен қатар жаңағы мемлекеттік баж төлеген тарапқа мемлекеттік бажын қайтарып береміз. Жағдай бірнеше ай бойы мысалға сотта жүрмейді. Тиімді тұстарын үнемдейді. Ол мәселені насихаттап жүргенімізде ол жаңағы біздің жаңағы жүктемемізді азайтады сәйкесінше. Әрі қарай біз жаңағы даулы мәселелерді, күрделі істерді қарауға уақыт қалатындай біраз пайдасы бар. Әңгімеміз одан әрі мынау сот ісін жүргізудегі электрондық сервистер жұмысына тоқталсақ, фронт электронды фронт кеңселер құрудағы негізгі мақсат қандай? Енді өткен 2019 жылдан бастап азаматтық процесс кодекске сот ісін электрондық форматта жүргізумен арнайы тарау қосылды. Сол уақыттан бастап жаңа айттым ғой, біз бірнеше осы соңғы 2 жылда бұйрықтық іс жүргізу және оңайлатылған іс жүргізу тәртіптеріндегі істерді электрондық форматта қабылдап жүрдік. Енді жалпы талап қою арызы, ерекше талап қою арыздарында сот кабинеті арқылы түссе, электрондық форматта түссе, біз бірден іс қозғаған кезде істің жүргізілу форматын таңдаймыз. Электрондық форматта, қағаз жүзінде түссе, қағаз форматта деп. Біздің тұрғандар қайсын пайдаланады? Бізде көбісі қазір жағы технологиялық даму ғасыр дейді, қазір бізде сот кабинеті арқылы электрондық форматта көп түсіп жатыр. Электрондық форматта істеріміз көп біздің. Бақпек Есенгелдіұлы тікелей эфирге хабарласып үлгерген көрерменіміз бар екен, желіде тосып қалыпты, тыңдап көрсек. Саламатсыз ба көрермен, тікелей эфирдесіз. Әлі саламатсыздар ма? Мына жаңа бағдарламасының төріне келіп отырған Бақытжан мырзаға қоятын сауалым бар еді. Енді қай сала болмасын, 21-ші ғасырда белгілі бір іс тәжірибені алмасу, басшылыққа алу, немесе сол бір практиканы, бұл кісілер осы заң саласында енді шетелде практика алу деген қазір заманауи осы тіркесте жүр ғой, бұл кісілердің тәжірибесінде қандай тәжірибе алмасу жұмыстары басқа мемлекет болсын болып жатыр екен, соны білгім келеді. Жақсы, рахмет көрермен, хабарласқаныңызға, сауал жолдағаныңызға. Бақытбек Есенгелдіұлы, енді жалпы көрермендеріміздің сауал осындай бір әдемі болғанына да бір қуанып отырмыз. Себебі студиямыздың төріне осы сот саласы өкілі келген кезде әрине даудамайлы мәселелер айтылып жатады. Сауатты тұрғынымыздың сауатты сұрағына қатысты не айтасыз? Көрермендеріміздің сұрағына рахметімізді айтамыз. Керемет сұрақ. Бұл жаңағы сот тәжірибесін біркелкі қолдануға байланысты талдаулар жасалып отырады. Облыс соттармен, әрі қарай жоғары сотпен біздің төрелік ақпараттық жүйесі бар. Сол ақпараттық жүйеде әр жаңағы істердің санаттары бойынша талдаулар салынып отырады. Енді жаңағы халықаралық сол жақта практика дегенге байланысты ол жоғары сот. Бізде жоғары сот айналысады, ол мәселемен жоғары сотта бізге жыл сайын хаттар келіп отырады, іріктеп, мысалға тіл білетін мамандар, сол әр елдердегі тәжірибелерді зерттеп бар бұл комиссиялар, соның тиімді тұстарын алып, бізге осы заң жобаларына пікірлерін айтып отырады келген комиссия. Ал жаңағы бір келкі тәжірибені жаңа елбасының жолдауында да айтылған ол, тараптар, халық жаңағы жүйеге кіріп, сол талдауларды қарап, мысалға бір талап арыз берді ғой, сол талап арызбен жаңағы өзінің санатына кіріп, сол сот республика бойынша сот тәжірибесін көрсе болады. Мен мынандай талап арыз бердім, мен мысалға менің ұтуым ықтимал, мысалға осы процессте, мысалға менікі дұрыс емес екен ғой деп, сондықтан сондай талдаулар бар бізде ғой. Бақытбек Есенгелдіұлы, енді біздің телефердегі уақытымыз шектеулі, мынау бізге берілген уақытта шамаласып қалған екен сұхбатымызға. Енді сөз соңында өзіңізден сұрап өтейік, мынау қазір қоғамдық талқылауға қойылып отырған жаңа заңның жобасы төңірегінде айтсаңыз, жалпы енді халық осы бір заңды әлеуметтік желіден қарап оқып танысып қана қоймай, өздерінің дауыстарын бере алады ма деген, жалпы халықтық мынау сауалнама жүргізіледі ма деген ой келді. Ондай
дауыс беру ондай мәселелер қарастырылған жоқ, бірақ жаңа айтып отыр қой. Біз Facebook әлеуметтік желісінде барымыз мысалға, әрқашында ашықпыз мысалға. Осы жаңа айтты қой, барлық жерде ол танысылады, ол заң жобасымен деп. Ұсыныс пікірлерін бере алады, біз ұсыныс пікірлерді ары қарай жоғары сотқа жіберіп, талқылауға ұсыныламыз. Бағдарлама төрінен табылып, мейман болғаныңызға көптен көп алғыс айтамыз, жұмысыңыз жемісті болсын. Рахмет. Аман сау болыңыз. Сұртыңған көзің, сұлусың неткен дәриғай. Балқыған сезім, балаусам өзің, гүлімсің көктем дәриғай. Жамағың таңдай, жанарым талмай, қарадым ұзақ дәриғай. Жаныңнан шалғай, амалым қалмай, барамын ұзақ дәриғай. Ай мүсің еркем, ләйлісің көркем, бұрымың қандай дәриғай. Жанымның дертем, жүректің өртем, қылығың балдай дәриғай. Бұланда өскен, көкейді тескен, сағынған арман дәриғай. Желескен сонау бір кештен, жадымда қалған дәриғай. Сыңғырлап шолғын, күндірлап көркін, майысып келсен дәриғай. Дәриғай, дәриғай. Көңілде толқын, қолыңнан солғын, шай ішіп көрсем дәриғай. Ай мүсін еркем, ләйлісін көркем, бұрымың қандай дәриғай. Жанымның дертен, жүректің өртен, қалғын балдай дәриғай. Эфирде жаңа күн хабары қадірлі көрмен бағдарламамызды керекті кеңеспен танымдық ақпаратымызбен жалғастырамыз. Азиз, санаулы күндерден кейін айналасына шуағын шашатын, күн көзімен шомылдыратын көптен мезгілін қарсы аламыз. Ал осы бір ғажайып мезгілге тек біз нәзік жандар ғана емес, ер азаматтар да дайындалады екен.
енді Бекзада, бұл айтуыңа қарағанда да сенің осы көктем мезгілін асығып жүргеніңді көріп отырмыз. Әрине, бүгінгі менің киім стилімнен де байқалып отырған шар. Жаңағы сөзімді жалғастырып өтейін, Азиз. Ер азаматтар дене бітім, яғни бұлшық еттерін өсіру мақсатында қазір протеин ұнтағын ішеді екен. Енді бұл протеин ұнтағы негізгі жаңа өнім емес Бекзада. Мысалы, ірімшік қайнатушылар оны 8000 жыл бұрын қолдана бастаған екен. Қазір енді ол спорттық және диеталық қоспа ретінде үлкен сұранысқа ие. Дұрыс айтасың. Жалпы мынау протеин қоспасы күнделікті тағам түрлерін, яғни рационымызды қаншалықты ауыстыра алады? Оны қандай көлемде ішу керек? Аталмыш ұнтақты кез келген жан ішуіне бола ма? Бұл туралы келесі бейне ақпаратымыздан бірге білейік. Протеин ағуыздан жасалған дене бұлшық етін тез арада өсіруге көмектесетін ұнтақ. Оның спортшыларға көмегі көп, себебі шаршамай жаттығуға күш береді дейді мамандар. Ал қазіргі таңда протеин ұнтағын ер адамдармен қатар нәзік жандар да жиі пайдаланатын болған. Жалпы аталмыш ұнтақты үш мақсатта тұтынады. Ең алдымен бұлшық ет массасын өсіру үшін ішу. Егер бұлшық еттеріңізді өсіру үшін жаттығу залына барып жүрсеңіз, протеин ұнтағын ішу артық етпейді. Екінші, арықтау үшін ішу. Протеин ұнтағы тез тойдырады және ұзаққа дейін қарынды аштырмайды. Сондықтан ол артық тамақ ішумен күресуге көмектеседі. Сондай-ақ ол уақытылы жаттығу кезінде бұлшық ет массасын ұстап тұруға қажет. Үшінші, тағамдық қосымша ретінде ішу. Мысалы, вегетариандық ақуыздың жеткілікті мөлшерін алу үшін протеин ұнтағын ішеді. Сондай-ақ рационыңызда өсімдік өнімдері көбірек болса, протеин ұнтағын тағамдық қосымша ретінде ішудің денсаулыққа зияны болмайды. Дененің 1 кг салмағына 0,8 грамм протеин ұнтағын ішу ұсынылады. Мысалы, салмағыңыз 60 кг болса, күніне 48 грамм протеин ұнтағын ішесіз. Егер мақсатыңыз денедегі май деңгейін азайтып, бұлшық ет массасын өсіру болса, 1 кг дене салмағына 2,5 грамм протеин ұнтағын ішуге болады. Протеин ұнтағының мөлшерін әдеттегіден арттырсаңыз, сәйкесінше су ішуді де көбейтуіңіз керек. Дей тұрғанымен бірінші байлық денсаулық, сондықтан да аталмыш ұнтақты тұтынар алдында оның қарсы көрсетілімдері бар. Мәселен, бүйрек проблемасы бар адамдарға протеин ұнтағын ішуге болмайды. Сондай-ақ протеин мөлшерін өздігінше арттыруға, немесе жоғарыда айтылған мөлшерден асыруға тыйым салынады. Себебі оның артық болуы бүйрек ауруларының және артық салмақтың пайда болуына ықпал етуі мүмкін. Бұл бейне ақпаратымызда айтылған бір қатар кеңестеріміз сіздердің кәделеріңізге жарар деген сенімдеміз. Көрермен, тікелей эфирде жаңа күн хабары. Өздеріңізге сәтті, өнімді жайдары күн тілеп, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Адамның қолы жетпеген жерге ойы жетеді. Бұл сөзімізге дәлел бүгінгі заманауи роботтар. Адамзат баласы көп шаруаны осы құрылғылар арқылы игеріп келе жатқанына да біршама уақыт болды. Мәселен, роботтар әскери салада, радиациясы басым жерлерде, өндірістерге жоғары сұранысқа ие. Әлемнің өркениетті елдерінде жасалынған жасанды интеллектісі қалыптасқан роботтар тіпті адамның кейпінде сөйлеп, ойлап та жүргенін баршаңыз жақсы білесіздер. Робототехника қарыштап дамығалы бері сәтті шыққан роботтар туралы Аблайхан Жүніс зерттеп көрді. Бірге тамашалайық. MX3-ті метал роботтары жарты жыл ішінде дизайндық жағынан ерекше темір көпірді жасап шығарды. Роботтар көпірді темір тамшыларынан жасап шығарған екен. Көпір сыртындағы сәнді нақыштарды салу үшін 4 робот 6 ай бойы еңбектенген. Көпірдің ұзындығы 12,5 метр, ені 6,3 метр. Оған жұмсалған барлық заттың жалпы ұзындығы 1000 километрден асады. Көпірді салуда басқа қосымша күш мүлдем пайдаланылмаған. Барлық техникалық сынақтарды біткен соң көпірді Амстердамдағы бір арнаның үстіне орнату жоспарланып жатыр. Британиялық кинорежиссер Тони Кей жаңа фильмнің басты рөлінде жасанды санамен қамтамасыз етілген роботты ойнатпақшы. Робот актер түскелі жатқан фильм Second Born деп аталады. Режиссер қазіргі уақытта жасанды санамен жұмыс істейтін роботқа актерлық өнердің қыр-сырын, әдістерін таныстырып жатыр. Тони Кейдің айтуы бойынша, бұл роботтың актерлық шеберлігі адамдардан да асып түсуі мүмкін. Тіпті әлемнің ең үздік актер атанып қалуы да ғажап емес. Second Born фильмі осыған дейін көрермен назарына ұсынылған First Born комедиясының жалғасы. Фильмдегі басты рөлді бірінші маусымда Вэл Килмер ойнап шыққан. Бұл кинотуындыда жас жұптың өмірі баяндалады. Ал енді түсірілгелі жатқан екінші фильмде бірінші маусымдағы актерлердің көбісі өз рөлінде ойнамақ. Кеймірзаның аталған роботты фильм сюжетіне қалай қосатыны көпті қызықтырып жүр.
Осы тәрізді жаңалықтарды ести отырып, адамның мүмкіншілігі шексіз екендігін байқайсың. Ал бойыңыздағы күшпен, арманыңыздың асқарына жеткізер мүмкіндіктерді ашатын кілт, ақыл ой санаңыздың көкжиегін кеңейту. Білімге ұмтылайық, білгенімізді іске асырайық. Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде танымдық ақпараттар мен жағымды жаңалықтар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге орта толсын дейміз. Бейсенбі баршаңызға берекелі болсын. Баршамыз осынау жайдары күні көркем кейіпте көңілді жүрейік деген тілекпен назарларыңызға әсем ән жолдаймыз. Бізбен бірге болыңыздар, кейін қайта қауышамыз. Я осы орындалған ән барша көрермендеріміздің күндерін жайдар етсін. Төл арнаны қосып тікелей эфирдегі жаңа күн бағдарламасын тамашалап отырған көрермендерімізге орта толсын дейміз. Біз тікелей эфирдегі бағдарламамызды қонақжай төрімізге келіп жайғасқан мейманымызбен жалғастырамыз.
Ендіше таныс болыңыздар, облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының бөлім башысы Олжабек Холып. Студия қонағымен сұхбатымызға арқау болатын тақырып жануарлар дүниесін қорғау, заңсыз аң аулау фактілерінің алдын алу. Тақырыпқа қатысты меманымызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар, тікелей эфир телефоны экранның төменгі бөлігінде орналасқан. Олжабек Амантайұлы, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Енді жалпы әңгімеміздің ауанын осы жануарлардың дүниесін қорғау, жануарлардың популяциясын көбейту, ретке келтіру мәселесі турасында бастасақ. Осы бағытта атқарылып жатқан бірқатар іс-шаралар турасында өзіңіз атап айтсаңыз. Саламатсыздар ма? Жаңа күн бағдарламасына шақырып отқаныңызға көп көп рахмет. Жалпы жануарлар дүниесін қорғау, өсім молайту және пайдалану саласында өздеріңізге белгілі де жаңа құзырлы мемлекеттік органдар барлығы құрылған. Оның ішінде мінекей қазіргі уақытта сол құзырлы мүдделі мекемелер бар, барлық мекемелермен бірлескен іс-шара жоспарлары бекітілген. Осы бірлескен іс-шара жоспарларына сәйкес осы облыс көлемінде жануарлар дүниесін қорғау жұмыстары тұрақты түрде жүргізіліп келеді. Және құпия емес, жаңағыдай бұзушылықтарды анықталып отырады. Осы заңдарды, заң бұзушылықтарды алдын алу мақсатында және қаскөйлікті болдырмау мақсатында осы қорғау жұмыстары ұдайы түрде жүргізіліп отырады. Осы ретте мына облыс көлеміндегі жабайы аң құс еттерінің сатылымына қарсы тұру мақсатында қандай іс-шаралар, профилактикалық жұмыстар жүргізілуде? Жалпы мына сауда қызмет туралы заңында бұл жабайы аң құс еттерін, дериваттарын, бөліктерін сату тыйым салынбаған негізінде. Алайда жабайы аң құстарды тұтыну үшін оған арнайы рұқсат құжатымен аң аулау, яғни саятшылық жасау арқылы тұтыну қажет. Бұл дегеніміз жаңағы рұқсат құжаттары облыс көлемінде аңсын пайдаланушылар тарапынан беріледі. Бірақ сіздер оны бұл құжатты кәсіпкерлерден сұрай алмайсыздар, өйткені шағын кіші бизнесті тексеруге мораторий жариялаған. Иә, осы өздеріңізге айтқандай, осы 2020 жылдан 2023 жылға дейін ел президентіміздің жарлығымен шағын және орта бизнес кәсіпкерлік субъектілеріне тексеруді мораторий жариялаған. Бұны да айта өту керек. Сонымен қатар мына жаңағы сатылымға шығарылған деп тұр ғой, ол сатылымға шығарылғаннан кейін ол бұдан бөлек ветеринарлық сапалылығы туралы анықтамалар болу керек. Ол нәрселер әрине қарастырылмаған, бірақ жаңа айтып өткендей аң аулау қағидасына сәйкес аңшылық маусымдарында әр аңшы азаматтар өздерінің рұқсат құжаттарын алып аң аулап қажетті эстетикалық, спорттық әуесқойлықтарын қанағаттандыру мақсатында жүргізсе болады. Ну, енді өзіңіз айтқан жаңа мемлекет жариялаған мораторий жалпы осы инспекция жұмысына кедергі келтіріп жатыр ма сіздің ойыңызша? Оны кедергі келтіреді деп нақты айта алмаймын, бірақ бізге қатысты аңсын пайдаланушылы субъектілер бар ғой. Осы кісілердің аңшылық шаруашылығын жүргізу барысында жануарлар дүниесін қорғау жұмысқа саласында қызмет атқарады ғой енді. Соны әрі қарай жануарлар дүниесін дамыту бойынша үнемі біздің инспекциямен бақылау, қадағалау жұмыстары жүргізіліп отырады. Осыған байланысты ол кәсіпкерлік субъектілерін тексермесек те барып қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр табиғат қорғау саласында және аңдарды қосымша қоректендіру деген болады, жаңа тұжылау орындары деген болады, соларды орнатылып жатыр ма, осылар үнемі бақыланып отырады. Бұл жерде Амантайұлы, мынау енді өзіңіз сұхбат барысында айттыңыз, жалпы енді жабайы аң құстың етін тұтыну рұқсат етілген біздің елімізде, алайда саятшылықпен айналысып барып әкелінген еттерді ғана тұтынуға болады деп. Жалпы енді мәселен мен аңшы болсам, осы өзімнің олжама түскен аң құстарды белгілі бір дүкендерге сататын болсам, мен арнайы қағазын да көшірмесін беріп кетуім керек пе? Бұл ет халыққа бару үшін қалай болады? Негізі бұрада сауалыңыз дұрыс, өте өзекті мәселе болып тұр. Жаңа айтып отырмын ғой, сауда жасау ол басқа бағыт, ал жабайы аң құстарын етін тұтыну оның бағыты бөлек. Өйткені аңшылық жасау деген өзінің ұғымы адамның өзінің спорттық әуесқойлық қажеттіліктерін қанағаттандыру үшін және жабайы ортадан жабайы аң құстарды, жаңағыдай аңшылық объектісі болып табылатын жануарларды аулау болып табылады.
Яғни аңшылық ол жаны сөйтіп тұтыну керек. Ал егерде мен өзім заңсыз ан етін саудалайтын болсам, маған қандай жаза қолданылады? Бұл тұста заңсыз жалпы сауда қызметіне реттеу туралы заңында тыйым салынған түрлерін қолданылатын болса, құқық қорғау органдарымен әкімшілік кодексінің 196-шы бабы бар. Осы тыйым салынған заттарды саудаға шығару туралы қағидасы бұзылу. Соған сәйкес әкімшілік шаралар қолдануы мүмкін. Бекзада, енді жалпы бұндай құстарды саудаламай қойшы деген бір өтінішім бар. Себебі өзіңде декреттік демалыстан осы ғана түсіп жатырсың, көрерменмен қауышып. Енді әзілден тыс, Олжабек Алматайұлы, енді жалпы осы сатуға тыйым салынған аң құстардың аттарын атап бір өтсек. Жалпы енді өткен жылы және де жыл басынан бері бұл аң құстарға қатысты қандай заң бұзушылық фактілері анықталып отыр? Жалпы тыйым салынған деп айтатынбыз, ол мысалы сирек кездесетін және құрып кету қаупі бар жануар түрлері және аулауға арнайы тыйым салынған түрлері бар, жаңағы киік аңдары дейміз. Сосын аңшылық маусымынан тыс уақыттарда ауланған аңдар да ол заңсыз аңшылық болып есептеледі. Сондықтан осы аң түрлеріне тыйым салынған деп айта аламыз. Сөзіңіздің аузыңызды сұрап өтсек, осы киіктерге арналған арнайы жем шөптерді дайындау мақсатында да бірқатар жұмыстар атқарылып жатыр. Иә, жаңа айтып өткендей аңшылық шаруашылығы қызметкерлері бар, одан бөлек облыстық табиғи ресурстар және табиғатты реттеу басқармасына қарасты әр ауданда орман және жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі мекемелер ұйымдастырылған. Осы мекемелердің қызметкерлерімен, яғни қорықшылық қызметкерлері бар, орман күту қызметшілері бар. Осылармен үнемі биотехникалық жұмыстар жүргізіліп отырады. Киік аңдары болсын және басқа да аң түрлеріне қыс маусымдарында қатты аяз ұрған или қалың қар түскен уақыттарда жолдарын тазартып отырады. Жаңағыдай жем шөп астауларын дайындап, соларға жем шөптерін салып отырады. Қосымша қоректендіру деп осы шараларды атаймыз. Олжабек Алматайұлы, енді жалпы осы аң құстардан бөлек балықтар да қадағалауға алынатын болады ма? Себебі белгілі бір маусымдарда осы көбейетін, уылдырық шашатын маусымдарда балық аулау тыйым салынған деген деректерді көріп жатамыз. Бұл бағытта да бір қадағалау болады ма сонда? Әрине, бұл балық аулауға тыйым салынған уақыты ол сәуір, мамыр, маусым айларында өткізіледі. Бұл жақында қолданылған зат емес, бұрыннан бері тыйым салынып келатыр. Осы балықтардың уылдырық шашу көбею уақытында балық аулауға жалпы тыйым салынады. Көлдерде де, өзенде де, барлық су айдындарында. Әзиздің сауалынан Әзиздің балық аулауға шықпайтыны көрініп тұр, иә? Бәрекелді. Енді Олжабек Амантайұлы, осы мынау енді біздің аймағымызға қарасты аң аулау алқаптарының көлемі турасында айтсақ, олар қазір арнайы бір белгілі инспекторлардың бақылауына алынып отыр ма? Жалпы осындай алқаптардың көлемі ұлғайтылып жатыр ма соңғы жылдармен қарайтын болсақ? Иә, жалпы бүгінгі күнге облыс көлемінде 40 аңшылық алқаптар ұйымдастырылған. Ал 2019-18 жылдарын қорытындысымен мысалға 38-37 аңшылық алқаптар болған. Яғни осы соңғы 2 жылда 3 аңшылық алқапқа көбейіп отыр. Яғни осы жануарлар дүниесін қорғау және перспективалы жерлерді таңдап, сол жерлерге ұсыныс береміз өзіміздің орман шаруашылық жануарлар дүниесі комитетіне. Және одан кейін зоология институтымен ол жерлерге зерттеу жүргізіліп, егер шынмен де перспективалы жерлер болса, ол жерге аңшылық шаруашылығын ұйымдастыру туралы шешім қабылданады. Осы жалпы аң атуға қатысты лимиттер турасында аз-кем ақпарат берсеңіз. Лимиттер бойынша осы аңсын пайдаланушылар тарапынан келесі жылдың аң аулау маусымына өтінімдер беріледі жаңағыдай. Мынша қоян атуға жолдама беремін, мынша қабан атуға жолдама беремін деген сияқты. Осыған байланысты өтінімдері беріледі және әр аңшы өзі береді. Әр аңсын пайдаланушылар өздері береді. Жаңа 40 аңшылық шаруашылығы бар дедім ғой. Солар облыс әкімінің шешімімен аңсын пайдаланушылар субъектілерге бекітіліп беріледі. Әр қарай өздері сол аң аулау маусымын ұйымдастырып, тиісті қорғау жұмыстарын жүргізіп отырады. Қырғауыл мен қоянға енді көп лимит беріледі шығар қазір аймақта. Қызылорда облысының аумағы басқа облыстарға қарағанда қырғауыл құсына байырақ деп айтсам болады қазіргі кезде.
Және соңғы нелерді жағдай есеп тік жұмыстар жүргізіп отырады ғой сонда қатар. Осы есепке алу жұмыстарының нәтижесімен қазіргі уақытта Қызылорда облысы көлемінде қорғау құстарының өсімі байқалып отыр. Және бұларға жағдай жолдамалар да беріп отыр, және де сұраныстар да көп болып тұр. Жалпы аймағымызда осы қазір дәл қазір ақпан айында қандай аңдарға ату тыйым салынады? Жалпы аң аулау қағидасына сәйкес 15-ші ақпанға дейін, яғни қыркүйек айының алғашқы сенбісінен бастап 15-ші ақпанға дейін аң аулау маусымы болып бекітілген. Оның ішінде қыркүйек айынан бастап жылдың аяғына дейін үйрек, қаз, қасқалдақ құстарына, борсық аңдарына, қабан аңына жолдамалы беріледі. Ал қараша айынан бастап 15-ші ақпанға дейінгі аралықта түлкі мен қоян аңдарына ғана рұқсаттар береді. Демек, қазіргі уақытта аңшылық маусымы жабылды деген сөз. Енді қазір инспекция қызметкерлері мынау арнайы бір жұмыстарын күшейтті ме? Енді қысқы маусым болғаннан кейін ауыл аймақта тұратын ағайын аңшылыққа барып жатады, өзінің қажеттілігіне қатысты сексеуілі отынын шауып жатады. Сонымен қатар енді соңғы жылдармен салыстырып қарайтын болсақ, осы инспекция қызметкерлерінің сөзіне мән бермей қайта қарсы шауып жатқан фактілер тіркелді, адам өліммен аяқталған жағдайлар да бар. Жалпы мынау браконьерлер қаншалықты құлақ асып жатады осы құзырлы органдардың, мынау инспекция тарапындағы мамандардың айтып жатқан сөздеріне? Айтып отырғаныңыз өзі өзекті. Мына браконьер деп жатырмыз, жаңағыдай бағынбаушылық танытады кейбіреулер. Әрине қорғау жұмыстарының барысында бұл жағдайлар кездесіп отырады. Әрине бұл жағдайлардың алдын алу мақсатында жалпы осындай жергілікті басылымдардан және ауылдық мақалалар жариялаймыз, ескерту туралы ше, жаңағыдай заң талаптары күшейтіліп жатыр қазіргі уақытта, қандай жазаға тартылатыны жөнінде. Мысалға заңсыз аңшылықпен айналысатын болса, оның ішінде аң аулауға тыйым салған құралдармен аулайтын болса, сирек кездесетін аң түрлерін аулайтын болса және мемлекетке келтірген шығыны белгілі бір мөлшерден асып кетсе қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болады. Яғни қылмыстық кодексіміздің 337-ші және 339-ші баптарына сәйкес белгілі бір аңшылық қызметпен айналысуға 5 жылға дейін айыра отырып 3000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салуға не 3 жылдан 12 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын шектеуге не сол мерзімге бас бостандығын айыруға жаза көрсетілген заңдарда. Олжабек Амантайұлы, енді жалпы осы аң құстарды аулап жүрген инспекция қызметкерлерінің өзі деген халық тарапынан үлкен даудамай болғаны рас, жасыратыны жоқ. Жалпы енді мұндай мамандар, қызметкерлердің жағдайы қалай болып жатыр қазір? Белгілі болатқандай, осы қаңтар айының 17-сі күні Қармақшы ауданы аумағында Охотсопром қазыналық кәсіпорнының инспекторлары киік аң аулау фактісімен қылмыстық іс қозғалды. Бұл ұстау фактісіне инспекцияның және Қармақшы аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері және аңшылық шаруашылық қызметкерлерімен анықталған. Бұрада енді бір бас киік аңына қатысты анықтап отыр. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Қылмыстық іс қозғалып, Қылмыстық кодексінің 339-шы бабының 2-ші бөлігінің 2-ші және 4-ші тармақтарымен берілген. Енді халық, бізді тамашалап отырған халықтың осындай сауалына өзіңіздің түйінді ойыңыз болды деген ойдамыз. Олжабек Амантайұлы, енді мынау аң құстардың етін саудалауға қатысты. Мәселен, енді қазір кәсіпкерлік субъектілеріне құжаты жоқ, арнайы бір белгілі рұқсатнамасы жоқ, қағаз болмаған жағдайда сатуға тыйым салынады туралы айтып отырсыз. Енді мәселен, мен алыпсатар болсам, сол аң құстарды алып, әріптесім Бекзадаға сатып жүретін болсам, ол басқа кісіге сататын болса, алыпсатарлар қандай жауапкершілікке тартылады деген сауал келіп отыр. Жаңа сөздің басында айтып өткендей, бұрада жаңағы сауда қызметін реттеу туралы заңда қарастырылмаған деді, жабайы аң құстардың етін дериваттарын сатуға қатысты. Бірақ жаңағыдай тыйым салынған аң түрлері болса және басқа да сауда қызметін реттеу туралы заңда көзделмеген талаптар бұзылса, құқық қорғау органдарымен әкімшілік кодексінің 196-шы бабына сәйкес
жаңа әкімшілік жаза қолданылатын болады. Және жаңа сирек кездесетін құқықтық тыйым салынған аң түрлер болса, жаңағы қылмыстық кодексінің 339 бабына сәйкес айтып өткендей жаңа тасымалдаған, сату, сатып алу фактілері анықталған жағдайда тез жазалар қолданылатын болады. Олжыбек Амантайұлы, бағдарлама төрінен табылып, қонақ болғаныңызға көптен көп алғыс айтамыз. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Рахмет сізге, аман сау болыңыз. Жаңа күн бағдарламасы. Өте көп қимылдап шаршауды білмейтін, айтқанға көп көне бермейтін басқа балалардан мінез құлқы мен қимылы ерекше балаларды ғылымда гиперактивті бала деп атайды. Мұндай балалар балабақшада тәрбиешілерді ғана емес, отбасында ата-аналарында шаршататыны сөзсіз. Белсенді балалармен жұмыс жасау физикалық және рухани күшті көп қажет етеді. Жалпы гиперактивті баланы қалай анықтау керек және баламен қандай жұмыс жасаған жөн? Дәл қазір барша ата-аналар қауымына психолог Сымбат Әбдірахманова кеңес береді. Экранға бір сәт назар салыңыз. Қайырлы күн, құрметті көрермендер, бүгін біз сіздерге гипербелсенді бала туралы айтатын боламыз. Қазақта ой өрісі өзгеше, балақтан бас шықпай жатып баспын дейтін балаларды ақырзаман балалар дейді, ал психологтар бұл балаларды индиго балалар деп атайды. Индиго балалар дүйім халықтың арасында дара болып шығатын болса, ал гипербелсенді балалар әрбір отбасында
кездесетін бала болып табылады. Бұл балалар көбінесе қыңыр, қырсық, тентек балалар, энергиялары көп балалар болып табылады. Яғни бұл балаларды біз Ердібек Соқпақбаевтың атақты кейіпкері Қожамен де салыстыруымызға болады. Бұндай балалардың келесідей белгілері болады екен. Яғни ұйықтап жатқан уақытында түн ортасында оянып, өзінің ойын жалғастыра беретін балалар, қызығушылығы тұрақсыз, әр нәрсеге бір қызығатын балалар, үлкендерге жағаласып, кішілерге дамыл бермейтін балалар, осындай әртүрлі қылықтарынан ата-аналары шаршап, яғни мектепте болған мұғалімдері шағымданатын, ал балабақшада тәрбиешілері шағымданатын балалар болып табылады екен. Бұндай балалардың белгілері көбінесе екінші бала дүниеге келгенде ата-анасын қызғанудан пайда болады екен кейбір балаларда. Ал кейбір отбасылардағы балаларда тұйық мінезі, өте сабырлы болған балалар осындай балаларға айналуы мүмкін. Бұнда отбасындағы бір психологиялық жағдай әсер етсе, бұндай да балалардың мінез құлқының, яғни гипербелсенді болуына да әсерін тигізеді екен. Бұндай балалармен не жұмыс жасаймыз, қалай жұмыс жасаймыз деп жайып жатады. Бұндай балаларды көбінесе үйірмелерге тартқан жөн, жаңағы спортқа, одан қалды сурет салуға, мүсін жасауға деген сияқты үйірмелерге тартуға болады. Сонымен қатар бұл балаларды көбінесе ата-аналар ұрсатын, ұратын, қой деп айтатын болады. Оны айтудың қажеті жоқ, себебі бұл балаларға бұл қатты нәтиже бере қоймайды. Сіздің ұрсқаныңыздан, ұрғаныңыздан бұл бала қойып, ешнәрсені тентек болмай, бұзықтық жасамай отырмайды. Сондықтан да бұл балаларға көбінесе мейіріміңізді беріп, көбінесе көңіл бөлгеніңіз қажет. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің берген сіздерге кеңестеріміз, ақпараттарымыз қызықты болды деп ойлаймыз. Алдағы уақытта сіздерді қызықты ақпараттармен, қызықты кеңестермен қуантамыз деген үміттеміз. Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирдегі бағдарламамыздың бейсенбілік шығарылымын осы жерден түйіндейміз. Егер біздің бағдарламамызды тікелей эфирде тамашалай алмасаңыздар, www.qizet.tv ресми сайтымыздан көруге мүмкіндіктеріңіз бар. Аман сау болыңыздар! Қайғыңнан шықшы, жайынып күлші, бұл өткінші өмірде мұңай майықшы. Әр күннің ауыр, біз соңында түбі, бір жеңілдік барын ұмытпайықшы. Қалмаға
айырмайықшы Жекін жұқарта бір болмайтын затқа Біз бақытымыздан айырмайықшы